Облыс прокуратурасының ұйымдастыруымен инвестициялық жобаларды іске асыру мәселесі бойынша кеңес өтті. Оған бақылаушы органдардың басшылары Қазақ Инвест ұлттық компаниясының атамекен кәсіпкерлер палатасы және бизнес өкілдері қатысып өзара ой бөлісті. Инвестиция тартудағы кедергілер және оны жою жолдарын талқылады. Инвестиция тарту мемлекет басшысының қатаң бақылауында тұрған мәселе. Осы орайда облыста оңды жұмыстар жетіп артылады. Мәселен, алғашқы жарты жылдықта өңір экономикасына салынған инвестиция 30,7% артып, 250 миллиард теңгені құрады. 1311 жаңа жұмыс орнын құрумен 54 жобаның іске қосылуын жоспарлағанбыз. Қазіргі күні соның 16 миллиард теңгеге 592 жаңа жұмыс орнымен біз 16 жобаны жүзеге асырдық. Яғни Батыс Қазақстан облысына инвестициялар тарту, инвестициялық ахуалды жақсарту және экспорттық ілгерілету жөніндегі өңірлік кеңесінің бірінші отырысы өткізіліп, 800 жұмыс орны құрумен жалпы сомасы 64 миллиард теңгеге 6 жоба қолдау тапты. Сыртқы істер министрі жасақтаған пулға облыс бойынша 42 жоба енген, оның екеуі жалпыұлттық тізімде. Атап айтқанда, Теректі ауданындағы мұнайды тереңдетіп қайта өңдеу және Шыңғырлаудағы бройлер етін өндіретін құс фабрикасы. Дегенмен бұл салада кейбір түйткілдер де бар. Әсіресе кәсіпкерлер салық салу, жер қатынасы, техникалық рұқсат алуда кедергілерге тап болып жатады, дейді облыс прокурорының орынбасары. Осы тектес мәселелерді шешу мақсатында прокуратура жанынан инвесторлардың проблемалық мәселелері бойынша жедел шаралар қабылдау және маңызды инвестициялық жобаларды ілгерілетуге жәрдемдесу үшін фронт-офис құрылды. Он функционирует на базе прокуратуры области. Фронт-офис прокуратура жанында жұмыс істейді. Оның мақсаты инвесторлардың проблемалық мәселелерін шешу, көмек көрсету және маңызды инвестициялық жобаларды ілгерілету. Оның ішінде инвестор кезіккен мәселені зерттеу, субъектілерге заңгерлік кеңес беру, әкімшілік кедергілерді азайту сияқты жұмыстар жүргізіледі. Басқосу барысында бизнес өкілдері өздерінің толғандырған мәселелер бойынша сұрақтарын қоюға мүмкіндік алды. Бірі даму қоры тарапынан бөлінетін субсидиялаудың тыйылғанын айтса, екіншісі санитарлық аймақ мәселелеріне байланысты зауыт жұмысының тоқтағанын тілге тиек етті. Барлық мәселенің заң аясында шешім табуға күш салынады, деді облыс прокуроры. Конкретный случай будем разбирать. Нақты жағдайлар бойынша мәселелерді назар қыламыз. Бұл іс әрине фронт-офисте жүзеге асады. Яғни жауапты органдар, инвесторлар кездескен түйткілдерді бірлесіп шешуге тырысады. Әр мәселе жеке дара шешімді қажет етеді. Бастысы негізсіз әуре сарсанға салу фактілеріне жол бермеу керек. Кеңес қорытындысы бойынша жергілікті атқарушы органдарға рұқсат беру рәсімдерінің тәртібін реттеу, барлық қызмет көрсетушілердің тізімін және қызмет көрсету мерзімдерін айқындайтын арнайы тексеру парағын әзірлеу ұсынылды. Рауан Дәлей, Рүстем Мишжанов, Қалбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.